Кымбат көрермен, Казак кашанда туған жерін жер ана деп ардақтап әспеттеген, бірақ бүгінде, бүгінгі кезде біз өзіміздің жер анамызға қажетті деңгейде қолдау, құрмет көрсете алып жүрміз бе? Мұны айтып отырған себебім, кез келген ауыл, кез келген елді мекен, кез келген тіпті еліміздің мақтанышы болып жатқан Астанамыз, Алматы сияқты ірі мегаполистердің сыртына шыға қалыңызшы, тау төбе болып жатқан қоқыстардан көз ашып жүре алмайсыз. Мұның себебі неде? Қоқысты қолдан келгенше қолданып миллиардтап пайда тауып жатқан елдер бар. Тіпті қалдығының өзін қажетіне жарып жатқан мемлекеттер жайында біз не білеміз? Ал өзімізше не істей алып жүрміз? Бүгін ашық алаңда талқыласақ. Ассаламу алейкум. Ұлттық арнада ашық алаң, студияда Ерғанат Көпжасар. Қымбат спикерлер, қош келдіңіздер. Негізі осы қоқыс жайында не айтуға болады деп басында қатты таңғалып тебіренген едік, бірақ шынтуайтына келген кезде қоқыс жайында айтылатын мәселелер осы елде қоқыстан да көп екен, шынын айтсақ. Өздеріңіз таныстырып өтейік. Парламент мәжілісінің депутаты Ерболат Сатыбалдин, Экология және табиғи ресурстар министрлігі қалдықтарды басқару департаментінің басқарма басшысы Абылай Алмұханов, дәл осы министрліктің экологиялық реттеу және қадағалау комитетінің бас сарапшысы Ертай Шайназаров, Спарко Қазақстан компаниясының бас директоры Әділет Нұрселинов, Экомаф жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сату бөлімінің менеджері Индира Әбдіғаппарова. Алдымен мына қоқыстың негізгі мәселесі осыдан 30 жыл бұрын жаппай әлемде басталған еді. Енді өндірісте, экономикада үлкен, білесіздер, дүмпу болды. Содан кейін енді осы қоқыстар халықтың санда еселеп көбейе бастады. Қоқыстың проблемасы көзге анық көріне бастады. Десе де қоқысты қолданып пайдасын асыра алып жатқан елдер аз емес. Ол жөнінде қазір сәл-пәл кейінірек айтармыз. Ал бізші, біз қоқыстан пайда көріп жатырмыз ба, жоқ әлде зарар шегіп жатырмыз ба? Қалай айтар едіңіздер? Министрлік ретінде өзім бастайын. Елімізде жаңа дұрыс айтып тұрсыз, өте өзекті мәселе, қоқыс мәселесі. Елімізде жыл сайын 4,5 миллион тоннадай тұрмыстық қатты қалдық түзіледі. Қазіргі таңда әкімдіктердің ақпараты бойынша оның 23% ғана сұрыпталып қайта өңдеуге жіберіледі. Қалған көлемдері өкінішке орай полигондарда көмілуге жұмсалады. Сіздер бүкіл Қазақстан бойынша орташа санды айтып отырсыз ба? 23% деп? Иә. 23% сұрыпталып қайта өңдеуге жіберіледі. Қалғандары өкінішке орай, жаңа айтып кеткендей, полигондарға көміледі. Қазіргі жағдай осында. Енді 2013 жылдан бастап бастау алды бұл саясат, қалдықтарды басқару саясаты. Еліміздің жасыл экономикаға көшу жөніндегі тұжырымдамасында анық нысаналы индикаторлар бекітілді. Сол жылдан бастап жалпы қалдықтарды тек қана шығаруға емес, оны сұрыптауға, бөлек жинауға, қайта өңдеуге жалпы бағыт-бағдар бұрылған болатын. Қазіргі таңда енді сала бір жағынан экологиялық, екінші жағынан әлеуметтік болғаннан кейін оның жаңа тарифтерін қарапайым халық төлегеннен кейін әрине басқа салалардағыдай өзіндік проблемалық мәселелері жоқ емес, бар. Енді бұл мәселеде жаңағыдай министрліктің, жергілікті атқарушы органдарының өз тарапынан атқарылып жатқан жұмыстар жасалып жатыр. Енді оны толығырақ, егер сұрақтар барысында толығырақ жауап беруге тырысамыз енді. Қазіргі таңда енді 2030 жылға дейін 40%-ға жеткізу ең басты мақсатымыз. Ол 40%-ға кейін тоқталамыз. Бірінші, қарапайым тұтынушының қоқысқа төлейтін салығы қайда кетіп жатыр? Осының нақты жүйесін айтып берсеңіз. Әрине. Сіздерге бармайды ол? Иә, бізге бармайды. Бізде жалпы қалтасына барады, және қалай игеріледі? Жақсы. Жалпы сала бәсекелік ортада. Әрбір жергілікті атқарушы орган, яғни қала болсын, аудан болсын, республикалық маңызды қала болсын, ол экологиялық кодекстің 367-ші бабына сәйкес, яғни конкурс ұйымдастырады. Осы қаланың осындай ауданында қоқыстарды шығаратын мердігер компанияны анықтайды. Және де жергілікті атқарушы орган тариф бекітеді. Тарифті әзірлейді, оны мәслихат бекітеді. Мысалы, қазіргі таңда Астана қаласында бір тұрғынға 390 теңге, ал Алматы қаласында жақында қайта қаралып 700 теңгенің үстіне шықты деген сияқты. Және де осы қаражатты қоқыс шығаратын ұйым алады. Оны әкімдік те алмайды, оны министрлік те алмайды. Осы жерде басын ашып айтып кетейік. Бұл жерде бұл тендерді ұтып алған ұйым алады. Тендерді осы ауданға тиесілі халықтан, мысалы, егер де Есіл ауданы болса, Есіл ауданында тұратын тұрғындардың жаңағыдай коммуналдық төлемдерін, өзім сіз бен біз төлеп жүрген төлемдерін, жаңа осы ауданды
осы ауданға қызмет ететін бердігер компания алады. Одан кейін ол компания қалдықтарды жинап алғаннан кейін оны сұрыптау желілеріне тасу міндетті. Біз экологиялық кодексте міндетті талап орнатқанбыз. Көмуге дейін міндетті түрде сұрыптаудан өту керек дейін. Сұрыптау желілеріне апарылу керек. Одан барынша максималды түрде қайталама фракциясы алыну керек. Және де қалған жағдай араласып кеткен болмаса жаңа неутилизируемый фракция дейді ғой, жаңа қайта өңдеуге жаңа жатпайтын. Ол полигонға барып көмілу керек. Бұл экологиялық кодексте ашығымен 2021 жылғы жаңалықтар қабылдаған экологиялық кодексте жаңағыдай анық жазылып кеткен. Әрине, барлық өңірлер бірдей емес. Кейбір өңірлерде сұрыптау желілері болмауы мүмкін. Кейбір өңірлерде жаңа қалдықтарды шығаруға байланысты қызметтің сапасының төмендігі болуы мүмкін. Ол енді жаңағыдай жергілікті өңірдегі өзінің жаңағыдай осындай проблемалары бар. Негізі заңнамалық тұрғыда оны орталықтандырған жүйесі орнатылған. Және де қалдықтарды бөлек жинау бойынша да нормаларды біз қарастырғанбыз 21 жылы, ол деген кем дегенде екі фракцияға бөліп деген сияқты, ол нормалардың барлық заңнамалық тұрғыда бекітілген. Әрине, оның қалай жұмыс жасап тұруы, оның қазіргі жағдайы қандай, ол енді бөлек мәселе. Жақсы, өте жақсы түсіндіріп бердіңіз. Енді Ерболат мырза, осы жерден бір толықтырып өтейін. Енді мына қалдықтарды басқару деген бағдарлама бізде Қазақстанда 2014 жылы қабылданған. Ол 2014 жылдан 2050 жылға дейін біз осы қатты қалдықтарды қалай басқарамыз, онымен не істейміз деген жаңа әріптесім айтып кеткенде, енді осы таяу уақытта 40%-ға дейін жеткіземіз деп тұр ғой. Бірақ бұл бағдарламаның негізгі тұжырымдамасы, негізгі концепциясы мынадай болған. Жер жерлерде мысалы Қазақстан бойынша 6 зауыт саламыз, сол жерлерде жаңа қалған қалдықтардың көбісін өртейміз. Бұған экологтар, белсенділер қарсы шығып, бұл жаңа экологиялық катастрофаға әкеледі деп, қазір сол тұжырымдама 2023 жылы өзінің былайша айтқанда мәнін жоғалтты. Министр, сол кездегі министр, біз енді қазір бұл зауыттарды салмайтын болдық, ешқандай қалдықтарды өңдемейміз деп, бұл негізгі бағдарлама сол тұжырымдамасынан айырылды. Сондықтан қазір бізге осы қалдықтарды толық басқарамыз дейтін болсақ, бүкіл елдің, бүкіл Қазақстан мемлекетінің барлығын қамтитын нақты бағдарлама және нақты шаралар керек, механизмдер олар қалай орындалатыны. Жаңа департамент басшысының айтып тұрғаны бір жағынан бәрі дұрыс сияқты, енді заңда бәрі көрсетілген, экологиялық кодекс бар, басқа кодекс бар, кәсіпкерлік кодекс бар. Бірақ бір ғана мәселе, біз бұл жаңа қалдық, осы қатты қалдықтарды жинауды, оны басқаруды мына неге бәсекелестік ортаға жібердік та 2015 жылдан бері біз қазір оны еге болмай қалдық. Өйткені бір кішкене ғана мысал келтірейін. Мысал үшін жаңа қоқыс жәшіктері тұратын жер басқа бір кәсіпорынның болмаса жаңа әкімшіліктің басқа біреудің иелігінде болуы мүмкін. Ода тұратын контейнер басқа бір фирманікі болуы мүмкін. Сол жерді тасымалдайтын техниканы басқа бір фирма болуы мүмкін. Ал енді полигон басқа біреудікі. Бұлардың орталарында жаңа толық басқару, осылардың бәрін игеретін сондай бір мүмкіндік жоқ та, ал енді бұның бәрін игеретін болса қаражат қайдан бөліну керек? Жаңа бір адамға бөлінетін 301 теңге деген бұл жаңағы толық осы механизмдердің жұмыс істеуін жаппайды. Сондықтан жаңағы кәсіпорындардың бәрін бұрын коммуналдық меншікте болған кәсіпорындардың бәрін біз қазір жекеге беріп, осы қазір қалдыққа батып баратамыз. Жылына бәленбай миллион тонна қалдық шығарылады. Қазірдің өзінде 3200-дей полигон бар екен Қазақстан бойынша. Сол жерде 120-да тері 150 миллиондай қатты қалдықтар жиналып тұр. Енді ол жыл сайын өсіп баратыр. Біз оларды ешқандай бір кәдеге жаратып жатқан жоқпыз. Жаңа айтып жатқан, енді кішкене ғана толықтырып өтейін. Мысалы осы Астана қаласында жаңағы қатты қалдықтарды сол жерді сұрыптайтын, өңдейтін зауыт бар. Сол жерге айына 100 мың тонна қатты қалдықтар әкелінеді. Соның 15% біз қайтадан өңдеуге жібереміз. Оның өзінде жаңағы пластик, басқа нәрселер. Пластиктің өзінің 30-40 түрі бар екенін ескеретін болсақ, сонда біз енді оның қаншалығын өңдейміз. Бұл Астана қаласында ең жоғары көрсеткіш. Ал енді мысалы Ұлытау болса, Жезқазған қаласында бұл 1.5%. Біз сонда ол жерде 98.5%-ын не өртеп жіберіп жатырмыз, не болмаса көмеміз. Біз және ол қалдықтарды жерге көмеміз. Ол жерге көмгеннен кейін ертең ол жерде өздері неге байланысқа түсіп химиялық біз жер асты суларын білдіреміз. Олар жерден газ шығып ертең өртенуі мүмкін. Осындай біз келесі ұрпаққа сол жаңағы нелер проблемаларды көміп қалдырып кетіп баратырмыз. Нақты нәрсе, нақты бағдарлама керек, нақты механизмдері керек, қаржы керек, технология керек, мамандар керек. Біз қазір басқарып отқан жоқпыз қатты қалдықтарды, өкінішке орай. Солай ма, Әділет мырза? Шыны керек, дәл солай. Жаңағы өзімнің әріптесім айтып өткендей 23% десе, мен енді бөтен сөзбен былғамай қояйын сөз арасын. Өзімнің пластикпен айналысқандықтан пластик жайлы айтып кетейік статистиканы. Қазіргі күнде Қазақстанда 150 мың тоннаға жуық не пластик
өнімдер кіреді және өндіріледі Қазақстанда. Соның 10-ға жетер-жетпес пайызы қайта сұрыпталып, жаңағы полигондардан қайта өңдеуге жіберіледі. Қалған 90% жаңағы ағамыз айтып өткендей, жер астына көміліп, пластикті өңдегеннен бірақ та өндірген, қайта өндірген арзан шығады дейді. Бұл қаншалықты рас? Қайта қалай? Мысалға пластикалық өнім бар ғой, өнімді қалдықты. Оны қайтадан өңдеп жүріп, оны қайтадан пайдаланғаннан көрі тегінде, мысалға сол ыдысты қайтадан жасай салған арзан шығады деген мәселе. Ол дұрыс емес тұжырым. Себебі жаңағы полигоннан, свалкадан шығатын пластикті оны уже жаңағы бөтелкеге қолдана алмайсың. Оны одан жаңа синтепон, халофайбер дейміз ғой, сондай маталар жасайды. Сол жаңағы ағамыздың айтып өткеніндей жер астына көмеміз, одан қалды жаңа 90% пластигіміз жер қойнауында жатыр. Ол жер асты суларымен жер асты суларына айналып кетіп жатыр. Одан бөлек жаңағы биологический қоқыстармен біріккен кезде бәрі ол газ өндіреді, метан. Метанымыз жаңа біз білгендей көмір қышқыл газынан 30 есе зиян. Сондықтан жаңағы свалкалардың, полигондардың жанып жатқанда сол себепті ғой. Себебі анау газдың көзі, күннің көзі тисе, ол өртеніп жатады. Сізде Қазақстан бойынша қанша контейнер бар? Біз қазір Sparkle деген компания, біз 150-ге жуық өзіміздің аппараттарымызды орнатқанбыз. Бұл енді аппаратқа келетін болсақ, бұл Европада, бүкіл әлемде ең керемет механизм осы пластикалық. Жаңа үш терезесі бар ғой, мына жаққа пластиканы қоясың, мына жаққа. Жоқ, бәрін бір тереземен қабылдаймыз. Жаңа искусственный интеллект дейміз ғой, искусственный интеллект, сонымен штрих-кодтарды сұрыптап қабылдап алады өзі. Қабылдап қана қоймай, әр адамға өзіміз қосымшамыз бар, соған бонус береміз. Сол бонустарды әртүрлі компаниялармен интеграция жасап, соны жаңағы Қазақ Ойл, Магн супермаркеттерінде барып жұмсап, оған азық түлік алуға болады. Енді бұның негізі қалай жұмыс істейді? Еуропада қалай 100%-ға Германия, Финляндия, Швецияда осы фандомат арқылы бүкіл айналымдағы бөтелкелерді 100% осы фандоматтарға жинап отыр қазіргі күнде. Ол механизм сатылатын судың ішінде құнына залог сомасын енгізеді. Мысал, қазір 500 теңгеге сатып алсаңыз, соның 100 теңгесі бөтелкенің құны. Егер де сіз оны мусорға тастасаңыз, сіздің жаңағы 100 теңгеңіз күйіп кетеді. Егер де оны барып қайтарып берсеңіз, сізге 100 теңгеңіз қайтып келеді, оған жаңағыдай. Не ақшалай, не жаңағы супермаркеттен. Сіз айтып тұрған қоқыс тастау мәдениетін қалыптастыру ғой. Сол мынау мәдениетін қалыптастыру үшін бірден бір ең жақсы шарасы ғой, ең жаңағыдай шешімі. Себебі қалыптаспаған ортада жаңағыдай қайта өңдеу, қайта сұрыптау, разделенный сбор деп айтады ғой жаңағы бокстер. Олар істемейді, себебі халықтың әлі санасы ашылмаған ғой, білмейді не үшін пластик, не үшін тапсыру керек, алюминий не үшін тапсыру керек, олар шикізат көз екенінді білмейді оны. Мына жерде осы жаңа ғана Фейсбукқа бізге мынандай хат келген. Дұрыс айтасыз, мен осы қоқыс жинап тапсырумен айналысамын, бірақ бізде расында өңдейтін зауыттар жоқ, сондықтан арзан бағамен өткізіп отырмыз. Үкіметтен қандай қолдаулар бар? Зауыт салып өтесем ба деген ойым бар еді дейді. Зауыт салып өртесем ба? Зауыт салып қолдансам ба деп сөз ғой енді. Мысалға енді бұны қойып отырған себебіміз, биыл 8 ай бұрын экология министрлігі 200 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлініп жатқанын жариялап сүйіншілеген едіңіздер. Осыған 94 жоба қолға алынады делінген. 8 ай өтті, не істелді? Мәселе былай, наурыз айында жариялаған болатынбыз. Бұндай механизм қабылданды. Жасыл дамуда жинақталған утилизациялық алымның есебінен қаражат осы салада айналысам деушілер болмаса, осы салада айналысып жатқан кәсіпорындар өзінің жабдықтарын жаңғыртам деген жағдайда 3%-дық несие ретінде осындай ақша қаражат қарастырылған болатын. Қазіргі таңда қалай? Бұл механизм өнеркәсіпті дамыту қоры арқылы жүзеге асып жатыр. Бұл қаржылық институт. Міне, әділет Абылайымыз, осылай біз бизнеспен айналысам деген адамды немесе кәсіп істеймін деген адамды әбден шатастырамыз. Мысалға
жасыл дамудың қаражаты өндірісті қолдау арқылы неге бөлінуі керек? Неге өткені, жасыл дамудың өткені, арқылы? Yeah, оны түсіндіріп көтем, yeah, өте орынды сұрақ. Yeah, орынды сұрақ. Өткені, жасыл даму ол қаржылық институт емес. Бұл мәселе, бұл ақша несиеге беретін болғандықтан, оны қаржылық институт міндетті түрде қарау керек. Өткені, ол қайтарымды ақша болғаннан кейін, 3% деген ол өте жаңа жеңілдікті несие. Оны алған инвестор оны қайтару үшін, жаңағыдай қаржылық институт, оның жаңағыдай төлем қабілеттілігін және тағы басқаларын сол тексеріп алады. Қаржылық институт арқылы жүзеге асырады. Қазіргі таңда 94 жобаның 52-сі бірінші кезеңден жаңағыдай өтті. Инвестициялық штабта біз оны қарадық. Министрліктің жанынан құрылған оның ішіне өңірлердің әкімдіктері, жаңағыдай Атамекен ұлттық палатасы және тағы басқа жаңағыдай өзінің әкімдікке жақын жүргендер ғана ала ма сонда өндірістік даму қорындағы нелі? Жоқ. Қаражатты? Жоқ. 3%-тік? Жоқ. Егер де жаңағыдай бизнес планы дайын болған адам осы жобасын ала алады. Ол мысалға ешқандай не жоқ, барлығы ашық түрде. Өзінің жобасы егер де жаңағыдай қайта өңдеуге, оның ішіне жаңа сұрыптауға бағытталған болса, ол қаражатты ала алады. Қазіргі таңда 4 мекемеге бұл қаражат уже қолына тиді. Ол Қостанай облысындағы 2 жоба, Шымкент қаласындағы шиналарды қайта өңдеу жобасы және де Ақмола облысында жаңағыдай көлік жаңа қоқыс шығаратын көлікті. Бұл негізі көлік сатып алу бойынша жоба. Бұл негізі 3 бағытта, біз 3 бағытта қарастырдық. Ол қалдықтарды тасымалдау, өткені Қазақстан бойынша көлік жаңағыдай көлік қоқыс шығаратын көліктің жағдайлары өте нашар. Өзіңіз көзбен көріп жүрген шығарсыз, Астана қаласында егер де жаңағыдай жақсы мусоровоздар жүрген болса, бірақ басқа өңірлерде жаңа ескі техникалар пайдаланады әлі күнге дейін. Сол бірінші газ 53-пен жүр ғой. Көлік тасымалдаушы құралдар, екінші сұрыптау желілері, үшінші қайта өңдейтін жаңағыдай қайта өңдейтін жобалар. Осы үш бағытта осындай қаражаттар қарастырылып отыр. Жасыл дамудан жаңағы өндірісті қолдау қорынан қаражат алу қаншалықты мүмкін? Мүмкін деп ойлаймын. Мүмкін деп демекші, жаңағы Абылай мырза айтпақшы, біздің компания уже оларға ұсыныс ретінде біздің бизнес планымызды берді. Жаңағы Абылай мырза айтпақшы, ол уже утверждённый дейді ғой, иә, уже утверждённый болды, алашса осы жақын арада болып қалады деп ойлаймын. Өйткені жаңа айтайын дегенім, біз жаңағы Экомав компаниясы отандық өнім өндірушіміз ғой. Өнім өндіруші болғанда біз жаңағы бытовой отходтарды емес, в основном производственный отходтарын жасаймыз. Жасаған себебіміз ол мысалға жаңағы канистралар бар ғой, канистралар, полипропиленовый пакеттер, соларды қайтадан өңдеп, кәдімгі садовый парковый мебель жасап шығарамыз. Бұл әрине бүкіл өзекті мәселелерді бәрін шеше бермейді, бірақ көп түкірсе көл дейді ғой, соның бір түйінін шешіп қалар деген ойдамын. Иә, сондықтан қазір бізге ең бастысы жаңағы сұрайтынымыз, жаңа мен экологиядан сіз айттыңыз ғой, иә, көмек сұрадық, ол жерге бардық, жергілікті акиматтарға да бардық. Бізге қазір ең бастысы жаңағы производственный мощность дейді ғой, өндірістік күшімізді арттыру керек. Оны арттыру үшін, соответственно, финансирование керек. Ол финансирование алғанда, онда біз өзіміз жаңағы табыс көзін таба отырып, тағы да жұмыс орындарын аша отырып, қоршаған ортаны сақтап қалуға кішкене үлесімізді қосып отырмыз. Жердің астына енетін тыңайтқыштарды, қалдықтарды кішкене болса да азайтуға атсалсамыз дейсіз ғой. Өзіңіз куә болып отырсыздар, қарапайым өзіндік компания жаңағыдай осы бағыт салада жұмыс жасаймын деді, бизнес планын көрсетті. Біздің министрлік жаңа саясатқа сай екенін көрдік. Жылына 3000 тонна пластик өнімдерін қайта өңдеу арқылы жаңадан өнім аламыз деді. Бұл бизнес планды көрдік, мақұлдадық. Енді өзінің жаңағыдай қаржы жағынан өзіндік тиісті жаңағыдай құжаттарын ұсынған жағдайда тиісті қаражатын алады. Өздері 20% береді да, 80%-ын 3%-мен 15 жылға алады. Өте керемет жағдай деп ойлаймыз оны. Бір тетіктің бірі. Қоңырау шалған көрерменіміз бар екен, көп болды күтіп тұрғанда. Мүмкін болса байланысқа қосайық. Кеш жарық, тыңдап тұрмыз. Өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Уағалейкум ассалам. Мен Мақсат Меделханұлы, Астана қаласынан хабарласып тұрмын. Алло. Иә, иә. Менің бір жеке өзім көкейімдегі сұрақ, Астана мен Қояндының арасында бір қоқсық алаң полигоны бар ғой. Сол аралықта мен машинамен жүрген кезде құстар өте көпті. Жаңағы қоқсық алаңдарына қонады ғой, олар жаңағы тамақ жейді сол жерде. Сондықтан менің өбір жеке пікірім, ойым, темір бағанадардан биіктеп қойып, бір 5-6 метр ма 10 метр қойып, темірменен қоршап қоқсық төгу алаңын қоршаса, құстар да оған қонбас еді және ауру да тарқамас еді, бірінші. Екінші, салапандар да ұшып даланы, табиғатты бұлғамас еді деген бір пікірім. Енді мамандар қалай ойлайды білмеймін, соған бір өзім жауап іздегенім ғой. Жақсы сұрақ өте. Ердай мырза.
Бұл енді біздің елдегі қалдықтардың, полигондардың мәселесі бұл күрделі мәселе болып тұр. Бүгінгі таңда елімізде республика бойынша 3900 осы қатты қалдықтарды тастайтын полигондар болатын болса, оның небәрі 20% ғана, яғни 619 данасы ғана заңдастырылған. Қалған 2309 данасы тиісті экологиялық талаптарға сәйкес келмейді. Бұл бойынша енді бізбен министрлікпен жұмыстар жасалынып жатыр. Қазіргі уақытта мына аймақтардағы қатты сөйлеңізші, сосын қандай жұмыстар атқарылып жатқанын нақты айтыңызшы. Аймақтардағы экологиялық проблемаларды кешенді шешу мәселесі бойынша министрлікпен әкімдіктермен бірлесіп жол картасы бекітілді. Сол жол картасының аясында қазір елімізде 24 қалдықтарды сақтау орындарын заңда салу жобасы қарастырылған. Сонымен қатар 5 осы заңсыз бейберекет тасталған қалдықтар орнын жою бойынша жұмыстар атқарылатын болады алдағы уақытта. Бұл енді министрліктің. Бұл жерде толықтырғанда үзілістің уақыты келген екен бізде. 2 минуттан кейін толықтырсаңыз рұқсат етсеңіз. Қымбатты көрермен, тақырыбымызға қатысты қосатын ойларыңыз болса, мына төмендегі көрсетілген телефон нөмірлеріне қоңырау шалыңыздар. Тікелей эфирдеміз. Қоқысты өңдеу мен өртеу деген тақырыпты талқылап жатырмыз. Енді жаңа көрерменіміздің сұрағына жауап беріп өтсек, негізінен де жаңағы 3900 бізде қоқыс полигоны бар дедік қой. 3900 дегеніміз өзі бізде 7000 ауыл болса, әрбір екі елді мекеніміздің ортақ бір осындай полигоны бар деп айтсақ, толық негіз шамамен шамамен тура солай математикалық есеп енді мысалға заңды біз зайырлы мемлекет біз парламентіміз бар мәслихатымыз бар бюджетіміз жоқ емес осы жерге келген депутаттар да министрлер де бізді әулетті әл ауқатты мемлекет деп айтып жатады осы тұрдан алған кезде біз неге сол өзіміздің ауылымыздың іргесінде тұрған полигондардың сыртын қаптап көрнекілігіне неге мән бермейміз осы неге міндеттемейміз Ерболат мырза Бұл сұрақты мен айттым ғой жаңа мемлекеттік деңгейде шешпей біз бұл полигондардан ешқашан құтылмаймыз. Қазір енді мысалы үшін адамның өзінің пайдалануына тұтынушылық қабілет артқан заман ғой. Баяғыдай мысалы үшін сүтті сиырдан сауып әкеп пісіріп ішетін шалатын заман емес. Біз оның бәрін қазір әлгі қаптамаларға салып алып келеміз және соны қалдық ретінде шығарамыз. Мен айттым біз қазір мемлекетте түсінік жоқ. Біз оларды өртейміз бе? Көмеміз бе? Болмаса қайтадан өңдейміз бе? Осындай тұжырым жоқ деп тұрмын ғой, тұжырымдама. Қазір мына сізді көрсетіп отқан осы жерге келіп тұрған кәсіпкерлер, бұлар тамшыдан, теңізден тамшыдай ғана үлгістерін өндіретін қазіргі өндірістері кішкене 200 миллиард теңге деген мемлекеттік деңгейден алған кезде 54 завод деген ол жаңа 3200 полигон болды десек, айын астана миллиондаған қалдықтар, қатты қалдықтар шығады дейтін болса, 54 завод деген не енді? 94 жоба. Жоба емес. Бізде 202 завод бар, иә? 54 жобаны қолдадық деп тұрған 200 миллиард. Бұл жерде енді басқа елдердің практикасына сүйенетін болсақ, ең көп және көп мына қайтадан өңдеп шығаратын ол Норвегия. 98%-ға дейін. 100%-ға дейін өңдеп, қайтадан өңдейтін ел жоқ. 98%-ға дейін жаңа Норвегия өңдейді. Содан кейін қалған 2%-ын жаңа утилизацияға жібереді. Енді ол бұл жерде бәрін сұрыптау керек. Мысалы жаңа осы Астанада келіп жатқан негізгі көлемнің қатты қалдықтардың 40% тамақ органикалық. Демек, біз енді оны не істейміз? Қайтадан өңделетін мысалы құрылыс заттар бар, строительный мусор дейді қатты қалдықтар. Оларды не істейміз? Осылардың бәрінің нақты тұжырымдамасы болмай, бұның жаңағы несін білмей, ауқымын, оларды не істейтінімізді білмей, біз осылай әр жерде тұрып не істейміз деп талқылауға шақырып отырып қойсыздар. Енді осыған тұжырымдама керек, үкіметтен нақты тұжырымдама керек деп тұрмыз ғой. Осыған қазір бағдарлама керек, тұжырымдамасы керек, бағдарламасы керек, сосын механизмі керек. Қаражатты қайдан алатынымызды технологиялардан не пайдаланатынымыз керек. Мен осы жерге қоса кетсем бола ма екен? Жаңа айтасыз, осыдан не істейміз деп, жаңағы біз айтпақшы, біз жаңа кәсіпкерлерміз, мысалы, Әділет мырза сияқты, біздің сияқты компаниялар, мысалы, қайта өңдеумен айналысамыз, бірақ біз қайта өңдегенде, мысалы, Әділет мырзалар өздері анда жаңағы фандамат қойып отыр, бізде мысалы қазір кіші кәсіпорын болған соң, ондай мүмкіндік жоқ. Басында жаңа сұрадым менде финансирование қайдан келіп жатыр қаржыландыру деген. Әзірше ол өз күшімізбен алып жатырмыз қаржыландыруды. Сондықтан біздің де жаңағы өндірістік күшіміз сондай көп емес, кішілеу. Сондықтан біз қазір көп акиматтарға барынан көмек сұрап жатырмыз. Жаңағы Абылай мырза біледі. Абылай мырзадан басқа акиматтарға не себепті? Біріншіден бізге жаңағы шкурный вопрос дейді қоршылып кетейін бір фраза, иә. Айтпақшы, бұны хотя бы көмектесу үшін бізге біздің продуктымызды жарнамалау керек. Біздің компаниямыз, мысалы, Sparkle компаниясы, біздің Экомаф компаниямыз сияқты компанияларды акиматтар, жергілікті мекемелер көбірек көрсетіп айтса, біздің шығарып жатқан жаңағы бұйымдарымызды
қажетке жараттырса, мысалы, салынып отқан поликлиникалар, мектептер бар, дұрыс қой, ашылып отқан там қала ішінде, қала сыртындағы парктар бар, соларға біздің өнімізді қажет деп санаса, адамдар оны білсе, мысалға тендер деп атыр, иә? Маған күнде адамдар звонай, тендермен ұтып алдық деп, андай лавочка, урналарды жай ағаштан шығарады. Ауыл ағаштан шығарғанда біріншіден ол бағасы сапасыз болады. Бір жыл, екі жыл ол тұрады да, бір екі жылдан кейін ағаш ол шіріп кетеді. Үстіне жаңағы краскасы тоже шығып кетеді. И ол екі жылдан кейін ол жаңа жарамсыз болған соң жаңағы парковый орындықтар дейміз ғой, лавочкалар. Оны жасау үшін тағы да ағашты шабу керек болады. Ал біздің жаңағы өндірісіміз айтпақшы, сол ағаштарды сақтап қалады. Егер сол айтырмын ғой, жергілікті мекемелерден бізге сондай көмек болса, біздің өнімімізді көбірек білетін болса, онда біз финансирование беретін болса, біз оны көптеп шығарамыз. Сондықтан барлықтан бытовой отход емес, хотя бы өнеркәсіптік отходтардың бір бөлігін әйтеуір нетіп қоршаған ортаға көмегімізді тигіземіз. Сондықтан мен жаңа айтып отқан, бізге сол мекемелерден көмек керек болып жатыр. Әділет мырза, мен келісет деп ойлаймын. Сіздер мысалға жаңа айттыңыз ғой, 150 контейнер толтырасыздар, ол апта сайын толады ғой, бәлкім күнде толтырыла ма? Сосын оны не істейсіздер? 4-5 рет толады күніге. Күніге 4-5 рет, бәрекелді. Бәрекелді деп тұр ғой енді. Дұрыс қой енді. Қуанып кетіп бәріміз. Сіздерге жақсы ғой енді. Сол қоқыс полигон апарып төгесіздер ме? Жоқ әлде бірінші, жоқ, заң бойынша сұрыптауға апарасыз ғой. Қайта өңдейтін компаниялар бар осы. Қазақстанда 15-ке жуық компаниялар бар, жаңағы пластиковый бутылкаларды өңдейтін. Соларға апарып тапсырамыз. Осы жерде түсінбей қалған сияқты сол. Мына мейман айтып кеткен, басында айтып кеткен орталықтырылған жүйе бар. Бұдан бөлек, мына контейнерлерден бөлек, пункт приема вторсырия деген бар, қайталама шикізатты қабылдау пункттері, болмаса жаңа фантоматтар бар. Бұл компаниялар қалдықтарды таза күйінде жинау арқылы осы қалдықтарды қайта өңдейтін кәсіпорындарға барып сатады. Бұл жаңа нарықтық жағдай, бұл өзінде құны бар, оны тапсыру арқылы табыс көзін алады осы компаниялар. Ол мысалға қоқыс шығаратын ұйым бір, бірақ қайталама шикізатты жинайтын кәсіпорындар да бар, ол бөлек. Өзіндік құны бар дедіңіз ғой, өзіндік құны сіздердің еңбектеріңізді ақтайды ма мысалы? Өзіндік құны сол мәселе сонда, өзіндік құны өте төмен болып тұр нарықтағы пластиковый бутылкалардың. Сондықтан біз осы өзіміздің аппараттарымызды жалға тапсырамыз, немесе жаңағы әртүрлі компаниялармен, көбінеке халықаралық компаниялар қолдау көрсетіп жатқан. Қазақстандық өкінішке орай. Халықаралық болғанда экологиялық компаниялар ма? Жоқ, жоқ. Жаңағы Горилла деген энергетика компаниясы, например. Бинанс деген, например, да, криптовалютный биржа бізге қызығушылықтарын білдіріп жатыр. Қазақстандық компаниялар солармен серіктесіп, жаңағы сыртына өзінің рекламасын іледі. Жаңағы сол арқылы біз өзіміздің шығындарымызды ақтаймыз. Амал жоқтан барып жатқан амалдар екен ғой. Халықтың санасы ашылмаған дегенге қарсымын. Осы пластиктерді не істерімізді білмей отырмыз. Үйде қоқыс шелекте тез толады, әрине бізде өткізетін жер жоқ, қайда тастарын білмейсің, осыларды өңдеу бойынша қайда өткізу туралы мәлімет еш жерде жоқ дейді. Ал бұған не дейсіздер? Бұл жерде халық сана шашылмаған дегенде енді барлық халыққа бірдей топырақ шашуға болмайды. Көзі ашық көкірегі ояу халықтың үлесі де бар. Осы жерде жаңағыдай бұл сұрақты көтеріп отырған көрермендердің басты нәрсесі, басты мәселесі бұл инфрақұрылым. Егер де жаңағыдай қол жетімді жақын жерде осындай тапсыратын инфрақұрылым болмаса, әрине жаңағыдай осы пластикті әрі қарай не істейміз, білмей отырмыз деген сұрақтар туындауы мүмкін. Ол үшін жергілікті атқарушы органдардың құзыреті бар, қайталама шикізатты қабылдау пункттеріне жерді беру. Яғни қайталама қабылдау шикізат пункттерін, болмаса жаңағыдай фандомат аппараттарын көбірек орнатып, халықтың жаңағыдай алысқа бармай-ақ жақын жерде орналастыру бойынша инфрақұрылымды дамытуымыз қажет. Бұл жаңағы менің айтқан сөзім ғой, санасы ашылмаған. Иә. Мен өзім ол сөзді неліктен айттым? Алматыда жүремін, Астанада жүремін, көбінеке ана қайта сұрыптауға арналған жәшіктердің ішін қараймын, не жатқанын. Көбінеке бәрі аралас мусор жатады жаңағыдай қалдықтар. Сондықтан айтып отырған жаңағы инфрақұрылымдық мәселелер шешілмеген, және де шешілген күннің өзінде сол жәшіктердің ішінде тиісті нәрселер жатқан жоқ. Сол себептен айтқан. Бағана Ерболат мырза айтты ғой, біз әлі күнге дейін не істерімізді білмейміз, не өртейміз ба, не көмеміз ба деген сияқты. Тағы не істейміз дедіңіз? Үш нұсқа айттыңыз ғой, Ерболат мырза. Көму, өртеу, болмаса қайтадан өңдеу ғой. Қайтадан өңдеу ең негізгі нұсқасы сол дұрыс қой. Толықтырып кетейін халықтың санасы дегенге. Мысал үшін үйде іріктет дейік. Іріктеп пластикті бір бөлек салдыңыз, темірді бір бөлек, органиканы бір бөлек салып алып келдіңіз. Тұрған әртүрлі жәшікке салдыңыз, қызылына, жасылына, көгіне. Ертеңіне қоқыс жинайтын машина келеді да үшеуінде бір машинеге салады да. Соны көргеннен кейін үйге келіп сен сіз іріктемейсіз ғой, өйткені оның бәрі бір машинеге кететінін білесіз. Енді ол неге бір машинеге сала алады? Өйткені бұл айтып отырмын ғой, нақты
жолға қойылмаған, алып келетін жаңа полигондарда миллиондап тонналап жатыр. Не өртеп жатырмыз, не көміп жатырмыз. Мына кісілердің жасап жатқандар бұл енді өте аз. Сондықтан біз бұны нақты мемлекеттік деңгейге дейін көтермей, біз жаңағы сұрыптауды халықтың санасына сіңіре алмаймыз. Ертай Мырза, айтыңызшы, маман ретінде өңдеуден, қайта өңдеуден, терең өңдеуден өткеннен кейін бұл жаңағы қалдықтар не істелу керек? Жерге көмілуі керек па? Жоқ әлде өртенуі керек па? Өртеу керек па? Өртегенде де оның жөн жосығы бар. Мысалға шведтерді алайық, Финляндияны алайық. Шведтер кәдімгі сүзгісі бар, үлкен нелер орнатқан, пештер орнатқан. Ол пештерден қолданылған отын ғой енді, жаңағы қалдық от ретінде қолданылады, сол арқылы кәдімгі жылу энергия көзін өндіреді. Шведтер, финляндиялар, бұндай Швецияда 40 пеш бар, Финляндияда 10 пеш бар екен. Енді ол қолданылып, отын ретінде қолданылып, әбден біткен кезде оны не істейді дейсіздер ғой? Оны кәдімгі жолға, жол құрылысына пайдаланады, немесе цемент ретінде кәдімгі асфальтқа, асфальт құрылысына пайдаланады екен. Осы өртеудің де өзінің неше түрлі пайдасы бар. Бізде енді шынын айтқан кезде қоғам әртүрлі пікір айтылады. Мысалға осы сүзгісі бар пештерді орнатайық деген кезде бізде экологтар жаппай бас көтеріп, бағана өзіңіз айтып қалдыңыз ғой. Одан кейін АЭС саламыз дейміз, оған да бас көтеріп жатырмыз. Былай тартсаң былай жүресің, былай тартсаң былай қайтасың енді. Әртүрлі көзқарас. Не істеу керек? Миллиондаған жыл бойы жердің астында жату керек болып қалдықтар, қараңыз. Бірақ бәрібір жаңағы суға барады, суды бұзады, жер асты суларын. Бұл жерде енді біздің экологиялық қолданыстағы заңнамаларға сәйкес қалдықтардың жаңағы морфологиялық составына, құрамына байланысты оны сұрыптаудан өткізіліп жатыр. Қазіргі жағдай бойынша біздің қолданыстағы полигондарда негізінен сұрыптау ғана жүргізіліп жатыр. Сұрыптап жаңағы қажетті шикізат ретінде пайдаланатын қалдықтарды бөліп алып, оны ары қарай жаңағы қосымша қайталанма шикізат ретінде ары қарай қажеттілікке жаратылып жатыр. А қалған сұрыптауға келмейтін қалдықтардың түрін ол бүгінгі таңда өкінішке орай көму жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жаңа айтып өткендей енді біздің көму мен өртеу туралы шешім кім шығарады? Жергілікті әкімдік па? Енді бұл жерде Абылай Мырза толықтырып кетер енді бұл мәселені. Бірақтан да енді бұл жерде жергілікті атқарушы органдар тарапынан осы жаңағы қалдықтардың жұмыс істеу инфрақұрылымын қалыптастыру сол жергілікті атқарушы органдардың құзыреттілігіне жатады қазіргі таңда. Біздің комитетпен қазіргі таңда осы жергілікті атқарушы органдардың осы қалдықтарды инфрақұрылымын дұрыс қалыптастырмағандығынан сондай ақ полигондардың заң талаптарына сәйкес келмейтіндігіне байланысты бақылау жұмыстары жүргізіліп бүгінгі таңда 93 лауазымды тұлға республика бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Енді жаңағы инфрақұрылымды кім жүргізеді дегенде әріптесім Абылай Мырза қосымша қосып кетеді. Толықтырып жіберейін, өңдеу жаңағы өртеу деп айтып жатыр. Өртеу, иә, ол қалдықтардың иерархиясында көмуге дейінгі жаңағыдай қалдықтармен жұмыс жасаудың бір кезеңі болып табылады. Қалдықтарды өртеу арқылы электр энергиясын алу біздің заңнамамызда бар. Экологиялық кодексте жаңағыдай жаңартылған энергияны дамыту туралы заңда ол барлығы бар. Қазіргі таңда бір мәселе болып тұр, ол жаңағыдай шекті аукциондық бағаны қайта қарап бекіту. Бірақ мен сізге бір нәрсе айтып кетейін, жаңағы Швецияны айтып жатырық, Еуропа елдерін айтамыз қоқыс өртеу. Бір қызығын айтайын ба? Ол инвесторлар Қазақстанға келіп, Қазақстандағы мысалы ең ірі қалаларымыздың қалдығын көрген күннің өзінде қалдықтар аз дейді. Қалдықтар аз дейді, өйткені жаңағыдай халық саны енді мойындау керек. Мысалы басқа Еуропа мемлекеттерінің астаналарының халқы бар. Яғни бұл үлкен зауыттар тұрақты түрде жұмыс жасап тұру үшін оған күн сайын көп қалдық келіп отыру қажет. Бірақ осы жерде біз заңнамада қандай қарастырып кеттік? Біздер қалдықтарды өртеуге жатпайтын фракцияларды жазып кеткенбіз. Өйткені бір мәселені шешу арқылы жаңағы екінші мәселе туындамауы қажет. Жаңағы қауіпсіз қалдықтарды жалпы сұрыптау бөлу. Мен осы жерде айтқым келгені, егер де қалдықтарды өртеу осы қалдықтардың иерархиясында оның көмуге де қайта өңдеуге де ешқандай кедергісін келтірмейді. Ол қайта өңдеуден кейінгі жаңағы анық болған барлығынша фракцияларды алып алу арқылы одан кейін түбі жаңағыдай қайта өңделмейтін фракцияны өртеу. Осы механизм жалпы заңнамалық тұрғыда бар. Алдағы уақытта егер де инвесторлардың тарапынан қатты қызығушылық болған жағдайда осындай зауыттар салынуы мүмкін. Бір толықтырып өтейін, Мырза. Жаңағы біздің экологтар өртеуге қарсы болды дедік қой. Бұл біздікі кәдімгідей ашық отпен өртеп ауаға қалдықтар шығару болды ғой. Салатын зауыттардың негізгі тұжырымдамасы. Ал енді жаңа біз айтқан Норвегия, жаңа сіз айтқан Швецияда олар
жабық пештерде өртеледі. Сүзгілі. Сүзгілі пештерде өртеліп, олар ауаға газ қалдықтарын шығармайды. Содан энергия алады. Мысалы үшін Норвегия өзінің негізгі тұжырымдамасын халықтардан энергия алуға бағыттағанда, мысалы үшін Польша, олар жаңағы ана органикалық қалдықтарға көбірек көңіл бөліп, оны жаңағы жауып, содан газ алып, одан да жаңағы энергия көздерін алып, отын қалғандарын әлгі неге тыңайтқыштарға өндіруге қарай көшкен. Енді бұл бір деңгейде қазір мемлекет осыны біз айқындап алуымыз керек те, не істейміз бұны? Айқындап алғаннан кейін сол бағытта мемлекеттің қаржысын салып отырып, біз белгілі бір деңгейге шығаруымыз керек. Одан кейін барып, өзі нақты күшіне келгеннен кейін, содан кейін ол заводтар кейін әкелген инвесторларға пайда келе бастайды. Мысалы, қазір жаңағы біз айтқан Норвегия сырттан Еуропа елдерінен қалдықтарды өздеріне қарай. Бос жерде мемлекет деген де бар ғой. Ерболат мырза, кешірім сұраймын. Мемлекет болғанда мемлекет неге осымен айналысу керек деген сұрақ туады. Неге бәсекелестік орта айналыса бермейді? Мысалға, жасыл даму тағы да айналып келген кезде жоғары аудиторлық палата, жасыл даму акционерлік қоғамы көміртегі бірліктерінің сауда жүйесінің операторының міндеттемелерін толық орындамаған және кәдеге жарату төлемін түскен қаржы есебінен экологиялық жобаларды қаржыландырудың ашық тетігі жоқ екенін, қаржылық бұзушылықтың жалпы сомасы 277 миллион теңге екенін мәлім жариялады. Солай ғой. Аудиторлық палата, бұл біздің мәлімет емес. Қоқыстың көбі өңделмей жатуы осы жасыл дамудың кесірінен емес па? Бұл бір бөлігі ғой, толықтыру. Мысалы үшін біз неге мемлекет айналысу керек дегенге жауап беріп кетейін ерғанымыз. Мысалы үшін біз кез келген елді мекен болады деген жерге қазір енді ешкімге дау тұрмайды ғой, электр энергиясын тарту керек, жылу энергиясын тарту керек, ол жерге су тарту керек, жол салу керек. Тура сол сияқты қоқысты басқаруда осындай деңгейге дейін жету керек. Тура міне адамзат келді ме, адам басы тұра бастан ол жерден қоқыс шығатын міндетті түрде. Және біз ол қоқыс не істейтінімізді білуіміз керек. Тағы да бір үлкен қоқыс осы көлікті утилизациялау ғой, яғни көліктің көзін жою, ескі көліктердің. Көзін жояқ десек, сол көліктердің өзі біздің қоқыстарды тасып жүр. 2,5 жылдан бері біз ешқандай көлікті утилизациялаған жоқпыз, солай ма? Неге? Утилизацияға ақшаны алғанды білеміз, жойғанды білмейміз. Иә, бұл жерде қазір жасыл, кешірім сұраймын, барлық сұрақ қоясыз, жасыл дамудың қорында қанша ақша бар және ол қай жақта сақтаулы, қандай шоттарда, қандай депозиттерде? Қазіргі таңда қанша ақша бар екенін мен бүгінгі таңда білмеймін, өйткені ол жаңағы утилизациялық алып күн сайын жинақталуда. Енді қазіргі таңда қанша екенін білмеймін. Осы жерден бірден айтып кетейін. Екінші жағдайдың жаңағы сіз айтып кеткен сыныңыз, яғни 2,5 жыл болды, ол сыныңыз өте дұрыс. 2022 жылдың қаңтарында оператор дейді ғой жаңағыдай, ÖKM операторы жеке меншіктен мемлекеттік меншікке өтті. Егер де бұрын жаңағыдай сіз айтқандай жаңағыдай машиналарды утилизациялау ол жаңағыдай ÖKM оператор жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жаңағыдай өзінің құжаттары, өзінің жаңа нормативтері барысында жүзеге асырылатын болса, қазір ол президенттің тапсырмасы бойынша мемлекеттік меншікке өтті ғой. Содан бері экологиялық кодекске заңнамаларға өзгеріс енгізілді. Одан кейін оның тиісті нормативтік құқықтық актілер бар. Өзіңіз білесіздер, белгілі бір заңды қабылдау ол бір-екі күндік мәселе емес, ол жаңағы біраз уақытты талап етеді. Қазіргі таңда енді биыл жылы жаңағыдай біз біраз уақытты талап етпейтінін мемлекет басшысының тапсырмалары қажет болса 6 айда орындалып жатқан мына заңға қатысты 4 айда орындалып жатқан көріп жатырмыз ғой, шұғыл орындауға болады ғой бұл мәселе. Мысалға биылғы жылы жаңағыдай өзіміз айтып кеткен несиелендіру жасыл дамуда биыл жұмыс басталды және де екіншіден тағы да бір басталған ынталандыру шарасы бар. Бұл жерде жаңағыдай осы қалдықтарды бөлек жинап оларды жаңа қайта өңдеуші мекемелерге беретін жағдай мекемелерді субсидиялау бойынша механизм іске қосылды. Оған еліміз бойынша 7,6 миллиард теңге қарастырылды. Бәріміз білетін бір шындық бар сияқты, бірақ ешкім айтпай тұрған секілді. Үзілістен кейін жалғастырамыз. Келе эфирдеміз. Айта берсеңіз болады ойыңызды. Жаңа айтайын дегенім ғой, барлығы жаңа айтасыз ғой, бәріміз қорқатын мәселе деп қаржы жағы неге жетпей жатыр деп. Мен жай өз сынатым айтайын дегенім, өзіме қатысты өзім көрген заттарымды айтып отырмын да. Мысалға, тендер ойнатылады ғой мысалы. Поликлиника, мектептер салғандарға, иә, футбольный поле, қазір бұрында кішкентай кезімде армандамапсыз, қазір каждый дворда өзінің футбольный полесі бар. Біздің кішкентай кезімізде ондай болған жоқ қой. Оның қазір бәріне қаржы бөлінеді. Қаржы бөлінгенін кім салады? Компания подрядчикті салады. Үлкен ана компаниялар, которые Базис BI деген компаниялар, олар үй салады. Олардың потом подрядчиктері болады. Біреуіне там футбольный поле бөлініп береді, біреуге детский игровой площадки сал деп. Бірақ оған нақты белгілі бір баға беріледі. Сондықтан мен подрядчик болсам, одан белгіленген бағадан қымбат
мысалы өндірушіден, мысалы Әділет мырзан, мен ала алмаймын, өйткені маған оған ақша жетпейді. Мен өз қалтама минусқа жұмыс істемеймін ғой. Дұрыс қой. Ал оның жаңа айтатыны, ана халық мекемелің коридорларында қалып қалады. Мысалы, бүгін проект салды, ертең оны экспертизаға жіберді, одан біраз уақыт өтті, одан кейін баға көтерілді, мысалы, кеше нан 100 теңге болды, бүгін 300 теңге болып кетті нан. Ол ана бір сон тендер ойнатылып, уже соған жеткен кезде, анау подрядчик ұтып алған кезде бағасы уже төмен болып қалады. Ал одан уақыт өтіп, ол бағасқа бағамен сатып алады. Сондықтан жаңа қаржы қайда кеткен деген кішкене не болған шығар, просто наболевший дейді ғой, соны айтып отқан себебі. Ерғат мырза жаңа айттыңыз ғой, мемлекет қатысы жоқ қой сіздің айтқаныңыз. Жоқ, тендер ол жоқ, просто жаңағы и тендер, и жаңағы ақша сұрап айттыңыз ғой, а қоқысқа демекші, қоқысқа тікелей қатысы бар жаңағы, мен айтамын, қайтадан соны қозғай берейін жаңағы. Егер қоқысқа қатысы болса, жаңағы біздің өндіріп отқан заттарымыз, ол мысалы тендерден ойнатылған заттардан кішкене қымбаттау болады, а ағаш лавочкалар олар кішкене арзандау болады. Сол себепті жаңағы біздің продукциялар, біздің компания танымал болса, сонда қоқысқа жаңағы біздің кішкене қортаңшаны қорға кішкене болса да жаңағы Ерболат мырза айтпақшы, кішкентай себебіміз ғана тиеді, көп емес. Тауарлар сатып алу мен қызмет көрсету арзандау болады. Жаңа сіз қоқыстарды сұрыптау неге мемлекеттің емес нарыққа жібермесек дейсіз ғой. Себебі жаңағы пластикалық өзіміз айтып отырған мен өзім саламды да. Пластикалық бутылкалардың нарықтағы бағасы өте төмен да. Сондықтан мен қазіргі күнде осы министрлікке бүгінгі күнде 4 жылға жуық жұмыста келе жатырмын. 3,500-ға жуық хат жаздым мемлекет мекемелеріне, одан қалды жаңағы меншікке кәсіпорындарына. Енді мен жаңағы осы күні бұрын Астанада 103 мектепте фандамат қойып, министр экология министрімен, жаңағы оқу ағарту министрлігіне өзінің ұсынысын бердім, жаңағы дорожная карта дейміз ғой, жол картасын. Егер де осы пластикалық бутылкалардың бағаларын, утильдік салымның мемлекетімізді қоқыстанда отырған зауыттар, егер де соны утиль салымын жоғарылатса, қазіргі күнде 0,5 теңге ғой, өте аз, 0,5 теңге. Сондықтан ол Coca-Cola, Pepsi компаниялары кеп, давай фандамат қояйық, кел, жүр, сен енді өндіріп жатырсың, пайда көріп жатырсың, сенің бутылкаларың бәрі шашылып жатыр, соны жинайық десек, олар есігін ашпайды. Егер де жаңағыдай осыны бір 10 есе, 20 есе көтерсек, әр бутылкаға 10 теңге салым төлесе, ол оған жаңағыдай выбор берсек те, таңдау мүмкіндік. Иә, таңдау. Или инфраструктура жаса, немесе утиль төлейсің, онда жасыл даму сол ақшаға инфрақұрылымды өз жасайды дегенде. Сол кезде ол ойлан жүгіре өздері келер еді да біздің алдымызға. Тағы бір өте өзекті сұрақ, қымбат спикерлер. Утиль алымды қазіргі бөтелкілерге еселеп көбейту керек. Осыны бір 5 жылдық мен жоспар құрдым. Принципе, мемлекеттен ешқандай ақша керек жоқ. Біз өзі международный халықаралық компаниямыз, 20 мемлекетте қазір немелерін аппараттарымыз қойғанбыз. Араб әмірліктерінде 100 миллион доллар инвестиция алдық. Соны біздің инвесторлар Қазақстанға өз ақшаларымен кіріп, осы бүкіл фандаматтарды қойып шығуға қауқарлы. Соған біз өзіміздің ұсынысымыз бердік енді құлақ асар министр болса. Жақындалдық бір апта бұрын. Мына Алматыдағы қоқыс полигондарына барсаңыздар, қоқыс полигон емес, әскери полигон сияқты. Кәдімгі қарулы жасақпен күзетілетін білетін шығарсыздар кейбір полигондардың. Иә, иә. Білесіздер, бірақ үндемейсіздер. Енді мына Еуропадағы BBC телеарнасы Еуропадағы қоқыс полигондарының басым көпшілігі қылмыстық криминалдық топтардың иелігінде екенін анықтады. Ал Еуропа, мысалы Франция, Германия, Ұлыбританияның тұрғындары қымбат сұмдық ақша төлейді. Осы сұрыптау үшін төлейді, өңдеу үшін төлейді, қоқыс үшін ақша төлейді. Бірақ осы көптеген басым бөлігі қоқыстың керісінше экспорт ретінде қолданысқа басқа мемлекеттерге шығарылады екен. Бізде осы қоқыс полигондарының артында сіздер айтыңыздар ғой, 609-ы біздікі, қалғаны өзге жекенің қолында. Оның үстінде заңсыз игеріліп жатқан, заңсыз полигондар ашылып жатқанды айтып қалдыңыз, Ертай мырза. Осы полигондардың артында қандай күштер тұр? Енді оператор ропқа дейінгі бәрімізге белгілі ғой кім болғанын. Әлия Нұрсұлтанқызы осы күнге дейін көп Алматыдағы, Астанадағы
свалка соның меншігінде деп естейміз. Алматыдағы ол жаңағы тағы да үлкен кісілердің меншігінде деп. Сондықтан мен экологияда олар жайлы ақпарат та жоқ. Суретті сұрыптау туралы біз әлі ертерек әңгіме қозғап отырған жоқпыз ба? Осындай ықпалды топтар тұрса, өздері игереді, өздері қолданады. Өздері жаңағы бюджетті бөлетін компанияда былайша қатқан кезде өздерінің тікелей ықпалында болған. Иә, солай. Ол да бе мүмкін, иә. Ол енді бұл жерде енді біреудің қолында деп айту шындыққа жанаспайтын дүние шығар, өйткені халықтарды 609-ы ғана заңдастырылған деп айттыңыз ғой сіз. Заңдастырған деген ол экологиялық талапқа сәйкес келеді немесе келмейді деген сөз. Ол заңдастырған деген заңсыз жұмыс істеп жатыр деген сөз емес. Ол жергілікті атқарушы органдардан сол қалдықтарды тастауға берілуі мүмкін сол экосакция. Бірақ оның басқа да талаптары бар, жаңағы сұрыптау алаңдары болу керек, жаңағы көрерменіміз бағдарлама басында айтып кеткендей, қоршауы болмауы мүмкін деген сияқты сондай талаптарға сәйкес келмейтін қалдықтар, өз деңгейінде жұмыс істемей жатқан қалдықтар бойынша. Бұл жерде енді бұл инфрақұрылымды жүргізетін негізінен жергілікті атқарушы органдар, бұл енді жаңағы жекеменшік әріптестік жобасы аясында бұл кәсіпкерлікке сенімді басқаруға берілуі мүмкін. Осындай жұмыстар жүргізіледі енді негізінен. Бір мәселе айтып кетейін, 3000 полигонның жаңағыдай 600 деп отырық қой, оның қалалардағы 20-сы ғана бір жеке меншікте болуы мүмкін әрі кетсе, бірақ ауданнан одан кейін ауылдарға деңгейге дейін ол жаңағыдай коммуналдық мемлекеттік мекемелердің балансында ол. Мүмкін емес, мемлекеттік мекеме болғаннан кейін бізге ылғи да осы студияға тек қана нақты жауаппен келсеңіздер қымбат сіздер. Өйткені маңызды мәселе талқыланып жатыр. Шынын айтсақ, мына Орталық Азия мемлекеттері әрбір адам жан басына шаққан кезде 350-400 килограмм қоқыс тастайды екен. Еуропа мемлекеттерінде жылына, Еуропа мемлекеттерінде 400 келі, ақшта 400-ден асатын мысалға. Енді одан кейін кейбір мемлекеттерде 200-250. Енді осы ортақ есепті 300 деп алып, оны 8 миллиардқа көбейтейікші, сонда 8 миллиард әлемдегі халық қаншама қоқыс тастап жатыр. Миллиондаған компанияның қалдыратын қоқысы, көмір қышқыл газын есептейік осы жерде. Біз әлі күнге дейін 21-ші ғасыр болса да әлі күнге дейін көмір қышқыл газын тастап өртеп келе жатырмыз. Бұл осыдан 100 жыл бұрын Еуропа мемлекеттері зерттеген, ол кезде 250 миллион тонна жылына көмір қышқыл газ қалады екен. Бізде баратын басқа планетамыз жоқ, сондықтан өз жерімізді, өз елімізді қадірлейік, қастерлейік. Қоқыс тастар кезде анаңызды көзіңіздің алдыңызға елестетіңізші. Сау болыңыздар.